Есірткі және жасөспірім. Осында ятаумен Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада дөңгелек үстел өтті. Оған сала өкілдері мен жоғары оқу орындары колледж студенттері қатысты. Қоғамның кеселіне айналған нашақорлық дерті неліктен елде дендеп тұр? Келесі сюжетте айтамыз. Мамандардың айтуынша, ішімдікке қарағанда есірткіге тәуелділік аса қауіпті. Азаматтар есірткінің канабиноидтық, марихуана, гашиш түрлерін тұтынатыны анықталып келсе, бүгінде синтетикалық тауарлар мен трамадолға тәуелділік бары анықталып отыр. Ең сұрақысы жаман әдетке құмарлық мектеп оқушыларын арбауына түсірген. Облыстық психо-наркологиялық диспансерде есірткінің құрығына іліккендер ем алып жатыр. Тәуелділіктен арылуға ерте қадам жасалса, соғұрлым нәтижелі болады, дейді психиатр-нарколог. Жаңағы бауырларының көмегімен біздің мекемеге келіп жолығу керек, сосын ар жағында біздің дәрігерлер жұмыстанады. Енді ол адам баласының жаңағы қай кезден бастап тұтынады, қай кезден бастап соны қолданған, соған байланысты. Не орлым жаңағы ертерек қолдасақ, бір екі шайдың төңірегінде тәуелді болған азаматшаны бір қарату оңай, ал енді нағыз ауру өтіңкіреп бір жылдың үстіне салса, ондай азаматтармен жұмыстану өзі оңайға соқпайды. Жұбан Молдағалиев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханада прокуратура, психо-наркологиялық диспансер, психолог мамандар мен студенттер дөңгелек үстелде бас қосты. Ғасыр індетіне айналған нашақорлықтың зияны, онымен күрес жолдарын талқылады. Осы орайда жас буынның отбасындағы тәрбиесі мен оқу ордасындағы тәрбиелік жұмыстарға баса назар аударудың жайы айтылды. Бүгінде ақпараттың қолжетімді болуы есірткі саудасын қыздыра түсті, дейді сөз алғандар. Ғаламтор арқылы оңай олжа табуды көксеген жастардың әрекеті әшкере болуда. 2023 жылы нашақорлық дерегі бойынша 294 қылмыстық іс тіркелген, оның 20-сы жасөспірімдерге қатысты. Нашақорлықтың неше түрлері бар? Баяғыда бізде табиғи дейді ғой, это как канабиноиды дейді. Қазір мефедрондар дейді. Самый распространенный и самый опасный бізде қазіргі таңда ол сол мефедрон жастардың арасында. Ол себебі сіздердің бірінші сіздерге өмірді басқышылап көрсетеді. Реальностьтен сіздерді до того алшақтап тастайды, то что сіз уже оны новый дозаға бару үшін сіздер бірінші өзіңіздің қолыңызға заттар сата бастайсыздар, оны кейін ұрлыққа бой бересіздер. Ұрлық түбі қорлық демекші, нашақорлықтың соңына түскендер үшін жаза ауыр. Заңнамада 10 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Айым Сүлменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы.